Алло, анашым, құттықтай берсеңіздер болады, чемпион болдым. Әлем чемпионы болдым, анашым. Біздің емес, қазағымның жеңісі ғой, анашым ау. Бауырым, мынау кім бутигі мынау? Бір өзбектікі бұл. Анау, мынау кім бутигі? Ол бір түрік досымдікі болады ол. Мынау ресторан кімдікі? Бір ол қазақтікі, танымадым ол. Онда осыны жабу керек. Жабу керек бұны. Жауып тастайық онда. Мен айтқан әнші балапан осы ғой, досым. Айтсын давай ал. Айтшы бауырым. Там для меня горит очаг. Ма, машина құтты болсын. Берші бір айдайыншы, родной. Керек емес, родной, бензин жоқ. Ей, мінде 1000 теңге бар, құяйын әкел өзім. Жоқ, керек емес, оның үстіне батян машинасы, қазір соғып алсаңдар сендердің дымдарың да кетпейді. Қойсаңдаршы, сұрамшақтана бермей. Брат, байқа жерде кочка. Ё-моё, бак тесіліп жатыр ғой, бензин түсіп жатыр нарада. Айттым саған, сенің кінәң барлығы натур. Сұрай бересіңдер. Сол жан, вчера машинаны сатып, 45-кін сатып, 55-кін алғансың ғой. Қалай, нормально ма? Блин, Жан, классно. Научи меня тоже водить. Смело, Жан? О, давай. Молодец, Жан. Ремень тақпа. Молодец, ақырын тормозды жібер, газды бас. Блин, Жан, я машину разбила, извини, пожалуйста. Ничего страшного, Жан, это жизнь. La plaque, Marisson, ça décoiffe. À côté de la plaque, Marisson, ça décoiffe. À côté de la plaque, Marisson, ça décoiffe. À côté de la... Индира, білесің бе, бүгін мен жігітімнің туған күні екен, прикинь. Да, как раз менде папамның туған күні. Не істейміз, бір нормально подарок алып беру керек. Білесің ба, картоптағы жігіттер реклама жасаған онлайн шопинг магазинді білесің ба? Иә. Сол жақта бір куртканы алсаң, екінші куртка тегін береді. Қойшы, жүр онда кеттік, барып көрейік сол жаққа. All yellow bricks, loves the risk, quite a little. Болды, Арман, осымен бәрі бітсін. Гүлжанат деймін, қой, мен артығынан түсіне бермейсің, не жатсың, неге түсінбейсің? Қойма телефон, сөйлесші дұрыстап, қой сен, не жатсың? Гүлжанат, қаным жіп болды ғой, мен сен үшін жүрген жоқпын ба, неге түсінбейсің, мен сені қатты сүйемін дегенді? Жоқ, түсінсеші енді, мен жігіт басым болып, кәдімгі көзіме жас шыға береді, өзіме өзім, түсінсеші енді. Сол, Гүлжанат, шыдай алмаймын. Мабусько Такара, рост 6 футов 1 дюйм, номер 1 в Японии. Гарри Олбрайт, человек со шрамом из Монтаны. Ему 30 лет, просто бой. Соңғы уақыттарда менің күйеуім үйге жиі кеш келетін болған. Және де маған көңіл бөлмейтін болған. Мен оны тексеріп көрсем бе екен? Айдар, біздің арамыз суып барады. Біз бірге бола алмайтын сияқтымыз. Сау бол. Жанка, жаным, Джеки Чаным, жалғызым. Ей, нормальный бір отырыс жасайықшы. Талдың түбіне құсатын бір ертесін между нами дейтін ше, жаным. Төкен, Ау, жаным. Мен алдап кетпейсің ба? Не деп алдаймын, жаным, жалғызым, не деп алдаймын? Мені сүйесің ғой? Сені сүйем, сен үшін отқа күйем ғой, жаным. Жанка, мына вино күшті екен, расслабуха ұстатты, қалай, тепті ма? Ілді. Ей, жаным, кеш, жаным, боттан. Тукен, любимые подружки, Джанка. Я был в командировке, а вы здесь. На глаза траволожки. До свидания. Алло, это непонятно, не понимаю. Алло, алло, есікті ашшы, жаным. Алло, іште екенін білем ғой, ашшы, пожалуйста, әкем. Ашшы, алло. Төкен, сен қай бетіме келіп отырсың? Сен кешірілмес қателік жасадың, Төкен. Хотя бы ана балдарды ойламадың ба? Есуас, мен сені кешіре алмаймын. Құра бол, кет. Алла, өз үйіме өзім кіре алмай тұрмын ғой. Алла, ашшы, өтінемін. Сенің келетініңді білмедім ғой, әйтпесе осындай болмас еді ғой, айтпадың ғой маған, Алла. 4 күн таксовать етіп жатпай тұрмай, жаңа жылға алтын сақина алып едім, соны табыстап кетейінші хотя бы. Жоқ, Төкен, маған ешнәрсе керек емес. Құра. Төкен. Алла, өтінемін, аяғыма жығылайын, Алла, сақинаңнан. Бұл сақинаны қайдан көрмейсің? Жанканың қолынан көрген екен ғой. Кет, құра. Окутала меня, окутала, ты будто мой сорт. Марихуана, небо в алмазах, лето.